Ерлік пен елдіктің мұратын танытқан 90 тәуелсіздіктің жаршысы болды. Ал оқиға қатысқан әрбір куәгер тәуелсіздікті қазаққа жақындатты. Бүгін облыстық әкімдікте 1986 жылғы 90 оқиғасына қатысқан куәгерлер марапатталды. Олардың кеуделерінде 90 оқиғасына 30 жыл атты естелік медаль жарқырады. Кеш барысында сол жылдардың ызғарлы күндер туралы естеліктер айтты. Биыл Ақтөбеде бұрынғы 1905 көшесінің атауы өзгертіліп, оған Қайрат Рысқұлбектің есімі берілмек. Елбасының тапсырмасына сәйкес, бүгін осы Ақтөбе облысынан шыққан сол кездегі Алматы қаласында орналасқан жоғары оқу орындарының студенттері, ол кездегі жастар қазір осы еліміздің белсенді азаматтарына төсбелгі 90 оқиғасына 30 жыл деген төсбелгісін салтанатты түрде табыс етіп жатыр.